Баршаңызға қайырлы кеш, құрметті футбол сүйер қауым. Ұстаған жан оразаларыңыз қабыл болсын. Қазспорт телеарнасы назарларыңызға Олимпиада Қазақстан чемпионатының 4-ші туры аясындағы Қызыл жан және Ақсу арасындағы кездесуден тікелей көрсетілім ұсынады. Командалар алаңға шықты. Сұруды алдық уақытта бастаймыз. Әзірге қос команданың турнир кестесіндегі жағдайларына бір уақыт көз жүгіртіп өтсек. Әлбетте, бүгінгі алаң үйлері Қызыл жар үшін көріп отырсыздар. Пабло Подио, Сакконе. Биылғы маусым сондай бір сәтті басталды деп айта алмайсың. 3 турдан кейін турнир кестесінде 14-ші орында, өзі бар болғаны 14 команда. Коллега о том, что Козлова можно сегодня ожидать в качестве чистого нападающего, но нет, пока что опасный момент может создаться у ворот Кызылжара. Удалось вынести этот мяч, падает. И практически 16 минут этой встречи, каких-то активных действий с обеих сторон мы не видели, но вот здесь хорошая передача на Козлова, тот внедряется в штрафную, попытался отдать. Нет, не совсем. На повторе посмотрим. Да, да, так и есть. Именно под него отдавал он эту передачу. Но срезается мяч с ноги. Установлен мяч на 11-метровой отметке. И Мирославу Лобанцеву придется выручать свою команду. Айбула Быкен готовится исполнять 11-метровый. И мы с вами вполне можем увидеть открытие счета. Итак, разбег. Абыкен. Удар. Да, совсем не в том направлении. Метнулся голкипер, и Айбола Быкян открывает счет забитым мячам в этом противостоянии. Бұл жерде ешқандай да мүмкіндік болған жоқ. Мирослав Лобанцевті және Мирослав Лобанцевті алдап та кетті. Қақпашпен допты екеуін. Сонымен төрештің ұсқырыға Айбаланы асырған пас қақпаға бақталған соққа есе бірден бірде-бір. Сонымен бұл Мұса Коне Қызылжардың осы маусымдағы алғашқы голын соғып отыр. Өте керемет орындалған стандартты жағдай. Тағыда қарауға болады, иә, Мұса Коне. Өте керемет орындалған стандартты жағдай бұл жерде. Ғафуржанға пас берген, Ғафуржанның пасы, соққысы қақпадан биік ұшты. Сонымен бірінші тайм аяқталды, есеп бірде бір. Голдардың авторы Ақсу сапында Айбол Әбікен. Пенальтиден мүлт кеткен жоқ, және стандартты жағдайдан баспен гол соққан Мұса Коне Тараз басына осылайша теңестірді. И, соответственно, один из этих моментов может привести к успешному взятию ворот. Диагональная передача, падение в штрафной. И неужели это очередной 11-метровый, который мы с вами посмотрим, уважаемые телезрители? Посмотрим. Вот пошла подача. Зорич обработал. И да, даже слышно было, по-моему, попадание в его ногу. Бушман ожидает свистка арбитра. Итак, вот свисток. Юрий, разбег, удар. И опять мяч и вратарь разминулись в абсолютно разных направлениях. И Қызылжар выходят вперед. Қақпашымен допты екі жаққа жіберген екен. Және соққысы бір сондай жойқын болды деп айта алмайсың. Бірақ бильярдтағыдай әдемі Мартинс. Жиенің алғасырған пасы. Ғафуржан Сүйінбаев топ тартып ала білді, бірақ Павел Яковлев. Яковлев нәуелте асырған пас, қақпаға бақталған соққа, бірақ Евгений Козлов тағы да мүлт жіберді мүмкіндігін. Принять Марат отправляет мяч в штрафную, может быть очень опасно. Сейчас есть удар на развороте, мяч полетел практически вертикально. После этого удара Мирас Турлыбек начинал эту встречу на скамье запасных, как мы с вами помним, и по итогам первого тайма появился на поле. Вот сейчас у него была хорошая возможность отличиться, но отличиться не получилось. Вот на повторе на развороте удар этот наносил, и выше перекладины, гораздо выше перекладины прошел мяч. Здесь Красалама. Сумен Туричным скорого был Царьев, я... 3 минут аяқталғанын күтіп бірген ысқырды. Ақсу бүгінгі ойында жеңіліске ұшырады. Алла, Қызылжар командасы осы маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді.